Қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте ерекше бір кешкі астың рецептісін көрсетейін деп тұрмын. Бұл тағам өзбек ұлтының тағамы, тұқым бөрек. Олай болса, осы видеоның соңына дейін қарап, дәл осы тұқым бөректі менімен бірге дайындаңыздар. Өте жұмсақ және дәмді, денсаулыққа пайдалы тағам деп айтсам да болады. Ол үшін біз ең алдымен қамыр илеуіміз қажет. Ұнымызды салып алдық, үстінен 1 шай қасық тұз салып, 1 жұмыртқамызды жарып, үстінен жылы суымызды аз-аздан құя отырып, қамыр илейтін боламыз. Қамырымыздың консистенциясы өте тығыз болғаны дұрыс. Пельменнің қамырына қамыр илегендей илегендеріңіз дұрыс болады. Мен осылай ең алдымен табақтың ішінде оның барлығын біріктіріп алатын боламын. Осыдан кейін дастарханның үстінде иін қандырып тағы да илеймін. Осы қамырымызды салафановый пакетке салып 15-20 минутқа тындырамыз. Аралықта 10 минуттан кейін тағы бір илеп алатын боламыз. Келесі кезекте пиязды турап аламыз. Пиязды пельменге турағандай өте майдалап тураған дұрыс. Егер де сіздер пиязды ұнатпайтын болсаңыздар, онда қоспай-ақ қойсаңыздар да болады. Мен осылай үлкен пияз қосамын. Немесе кішкентай пиязды қоссаңыздар болады. Пиязымыз дайын. Келесі кезекте пиязды майға қуырамыз. Табамызға 3 ас қасық сұйық май құйып, қыздырып майды. Қызып тұрған майда пиязды қуырамыз. Пиязымыз сары түске енген кезде отты өшіріп, пиязды толыққанды суытамыз. Келесі кезекте бөлек ыдысымызға 20 жұмыртқамызды жарып аламыз. Жұмыртқаларымды мен жуып алдым. Отбасыларыңыздың үлкен немесе кіші болуына байланысты жұмыртқа санын алсаңыздар болады. Егер сіздер кішкентай отбасы болсаңыздар, 10 жұмыртқамен жасасаңыздар да болады. Жұмыртқаның үстінен 1,5 шай қасық тұз салып, жақсылап араластырып аламыз. Жұмыртқаның үстінен 20 жұмыртқаға 20 ас қасық сүт құямыз. Сүттің маңыздылығы маңызды емес, шайға қосып жүрген сүттеріңіз жарайды. Сүтімізді құйып алғаннан кейін жақсылап араластырамыз. Келесі кезекте суып тұрған пиязымызды салатын боламыз. Пиязды жақсылап араластырамыз. Осымен біздің жұмыртқамыз дайын. Келесі кезекте қамырымызды жаямыз. Қамырды пакеттен шығарып, ұн себелеп, ең алдымен қолдың көмегімен жаймалаймыз. Жұқарған қамырымызды оқтаумен жаямыз. Осы жерде өте мұқият болған дұрыс. Қамыр қатты жұқа емес және қалың да емес, орташа болғаны дұрыс. Бұл біздің пельменге немесе вареникидің қамыры сияқты болғаны дұрыс болады. Осымен қамырымды жайып болдым. Видеода өте жұқа болып көрінгенмен, пельменнің қамыры сияқты қалыңдықтағы қамыр болып шықты.
Дәл осылай видеодағыдай қамырымызды жинап, жіңішке бөліктерге бөліп шығатын боламыз. Күнделікті үйдің тағамынан жалыққан болсаңыздар, дәл осы тұқым бөректі дайындап көріңіздер. Ерекше дәмді тағам және денсаулыққа өте пайдалы. Бір рет жасап көруге тұратындай кешкі ас деп айтсам да болады. Қамырларымыздың барлығын дәл осы реттілікпен 2-ге 3-ке бөліп жинап аламыз. Және текшелерге бөлетін боламыз. Қамырды ортасынан бөліп, қайырып 2 шетін жабыстырған кезде үлкендеу қамыр шығуы қажет. Осымен біздің қамырымыз дайын. Ортасына кішкене ұн себелеп, 2 шетін таяқшаның көмегімен жабыстырып алатын боламыз. Дәл осындай конвертиктерді дайындаған дұрыс. Барлығын осылай дайындап алдық. Біздің қамырымыз дайын. Кастрюльге немесе қазанға су қайнатамыз. Суымыз қайнағанша жұмыртқамызды ыңғайлы өзімізге ыдысқа құйып алған дұрыс. Осындай ыдыстарыңыз болса, осындай ыдысқа жұмыртқаны құйып дайындап аламыз. Қайнап тұрған суға 1 ас қасық тұз және 2 ас қасық сұйық май құйып, бөректерімізді пісіруге кірісеміз. Ол үшін әр конвертикке жұмыртқадан жартысына дейін құйып, шеттерін жақсылап ашылып кетпейтіндей жабыстырып аламыз. Суымызға салып пісіреміз. Осылай, менің кастрюлем кішкентай болғандықтан мен 6-7-ден пісіремін. Егер сіздер қазанға пісіретін болсаңыздар, ыдыстарыңыз үлкен болатын болса, көптен салуға болады. Судың бетіне қайнап шыққаннан кейін 2-3 минут бойы қайнатамыз. Бөректеріміздің піскенін ішіндегі жұмыртқаның ағарып шығуынан байқауға болады. Бірден сүзіп алып, сары маймен майлаймыз. Бөректеріміз жабысып қалмасы үшін дәл осылай майлап алыңыздар. Келесісін тағы көрсетейін. Дәл осылай жабыстырып, барлығын осы реттілікпен пісіріп шығатын боламыз. Бөрек дайын. Өте керемет болып тұр. Жұмыртқалары сап-сары. Ортасынан бөліп көрсетейін. Ерекше тағам ретінде ұсынсаңыздар болады. Бөректі үстіне айран құя отырып жесе өте дәмді болады. Қасына қияр, помидорды турап қоюға да болады. Менің видеом сіздерге ұнады деген ойдамын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Қоңыраушаны басып қоятын болсаңыздар, керемет рецепттерде кездесетін боламыз.
назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.